Поехали. Қайырлы күн. ТДК 42 арнасының эфирінде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев алдағы мәжіліс пен мәслихаттар сайлауынан үміттілерге өз кеңесін берді. Алдағы сайлауда Қазақстан парламентаризмі тарихындағы жаңа кезеңінің бастауы деуге болады. Қоғамның түрлі өкілдерінің мүддесін партиялар арқылы қорғау мүмкіндігі артады. Бұның бәрі саяси жүйенің орнықты және тиімді болуын қамтамасыз етеді, деді Тоқаев. Бұл жайында мемлекет басшысы сенаттағы жиында айтты. 19-шы наурыз күні қазақстандықтар парламент мәжілісінің және мәслихаттардың жаңа құрамын жасақтауға дауыс береді. Бұл аралас сайлау болып табылады. Мәжіліске 69 депутат партиялық тізіммен 29-ы аймақтық сайлау округтерінен бір мандатпен сайланады. Өздеріңізге мәлім, сайлаудан соң парламентке келетін саяси күштердің де саны артады деген үміт бар. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев бірнеше аптадан кейін саяси науқан басталады. Кандидаттар үгіт-насихат жұмысына кіріседі. Олар дауыс жинау үшін түрлі тәсілдерді қолданады. Бұл қалыпты демократиялық үдеріс. Қазақстанда пікір алуандығына ешқандай шектеу қойылмайды. Заңға қайшы келмейтін барлық іс-әрекетке рұқсат беріледі. Дегенмен бір нәрсені бәріміз қаперде ұстауымыз керек. Сайлау елді бөлетін емес, біріктіретін науқан болуы керек деген кеңесін алға тартты. Бауыржан Момышұлы, тәртіпке бағынған құл болмайды. Деп айтқан, заңды сыйлайтын елдің қашанда ұпайы түгіл. Шын мәнінде татулық пен тұрақтылық ең асыл құндылық екеніне бәріміз көз жеткіздік. Тыныштық болмаса, басқа табыстың бәрі бір сәтте құрдымға кететінін көрдік. Сондай-ақ мемлекет басшысы депутаттыққа үміткерлер қоғамға іріткі салатын әрекеттен аулақ болғаны жөн, аңдамай айтылған артық сөз немесе ойланбай жасалған оқыс қадам бүкіл елдің болашағына кесірін тигізеді. Әрбір отандасымыз осыны дұрыс түсінуі тиіс дегенді айтты. Бұл орайда саяси көзқарасы әртүрлі партиялардың ұстанымына тоқталды. Бізде саяси көзқарасы әртүрлі партиялар бар. Кандидаттардың түрлі мәселе бойынша ұстанымдарының бірдей болмауы да заңды құбылыс. Бірақ өз қарастары мүлде қабыспайтын ымырасыз қарсыластардың өзіне ортақ құндылықтар бар. Ол біздің қасиетті отанымыз және қастерлі тәуелсіздігіміз. Болашақтың алдында бәріміз бірдей жауап береміз. Сондықтан біз ортақ мақсат жолында бірігуіміз керек. Кез келген саяси мүддеге қарағанда мемлекетшілдік қасиет әлдеқайда биік тұруға тиіс. Ал алдағы сайлау ел парламентаризмі тарихындағы жаңа кезеңнің бастауы болады. Қоғамның түрлі өкілдерінің мүддесін парламенттен орын бұйырған партиялар арқылы қорғау мүмкіндігі артатынын да жеткізді. Мәжіліс пен мәслихат сайлауы жаңа әрі әділ ереже бойынша өтеді. Алдағы сайлауды Қазақстан парламентаризмі тарихындағы жаңа кезеңнің бастауы деуге болады. Қоғамның түрлі өкілдерінің мүддесін партиялар арқылы қорғау мүмкіндігі артады. Айтпақшы, Тоқаев әкімдер қандай да бір саяси ұйымға жетекшілік ете алмайтын тағы да еске салды. Бұл дегеніміз өңір басшыларына бір партияның мүддесін қорғауға болмайды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Самұрық-Қазына қорына жұмысқа алу тәртібі қатаңдаған. Былтырдан бері компания басшылығы еткенде үміткерлерді тағайындамас бұрын оларды шындыққа тексеретін детектордан өткізіп жатыр. Әсіресе мұндай тексерістен сатып алу жұмысына қатысты мамандар өтеді. Өткен жылы қорға қарасты 52 компанияға жұмысқа тұруға өтініш білдірген 133 үміткер полиграф арқылы сынаққа тартылып, 27-сі шындығын айта алмай жұмысқа қабылданбаған. Бұл жайында Самұрық-Қазына қоры өткізген брифинг барысында мәлім болды. Самұрық-Қазына қорының жұмысына қатысты президент тарапынан көп сын айтылған болатын. Қасым-Жомарт Тоқаев компанияда мемлекеттік сатып алуларға қатысты ашықтық жоқ деп сынағанды. Сондай-ақ президент қорға қарасты ұлттық компаниялардың жұмысы әлі де тиімсіз деп атаған есімізде. Соңғы 2 жылда Самұрық-Қазына қорының қызметінде ондағы басқарудың корпоративтік құрылымында кадр саясатына байланысты кемшіліктер бар екені айтылды. Елдің әлеуметтік саласына қолдау көрсетеді деп құрылған ұлттық әл-ауқат қоры шектеулі топтың мүддесіне ғана жұмыс істейтін ұйымға айналып бара жатқанын президент мәселе етіп көтерген еді. Енді компания осы кемшіліктерді түзеуге кірістік деп отыр. 2022 жылы Самұрық-Қазына қорына қарасты 8 ұлттық компанияның басшысы ауысқан. Компания басшылығына үміткерлер шындыққа тексерілетін детектордан өткізіліп жатқан көрінеді. Мұндай тексерістен сатып алу жұмысына қатысты мамандар өтеді. Былтыр Самұрық-Қазына тобындағы 52 компанияға жұмысқа тұруға өтініш білдірген 133 үміткер жалған детектор арқылы сынақтан өтті. 27 адам осы сынақтан өте
өте алмай жұмысқа қабылданбады. Сондай-ақ Самұрық қазына қорына қарасты еншілес компаниялардың басшылығына қазақстандық азаматтарды тарту үрдісі жүріп жатыр. Ал директорлар кеңесі мен бақылау кеңестерінің құрамында шетелдіктердің саны бір жыл ішінде 40%-ға қысқарған. Жалпы алғанда былтыр Самұрық қазынаға тобындағы компанияларында 10 шетелдік басшыларының орнын жергілікті мамандар басты. Мысалы, тарихта бірінші рет Қазақэйр әуе компаниясының басшысы болып Еркін Наурызбаев тағайындалды. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғам Темір жол компаниясын Жәнібек Тайжанов басқарса, директорлар кеңесімен бақылау кеңестерінің құрамындағы шетелдіктердің саны да азайып келді. Ауғановтың айтуынша, қысқартулардан үнемделген қаражат жалпы ұжымның еңбекақысын көтеруге бағытталыпты. Бұл орайда төмен жалақы алатындарға көбірек қосылса, жалақысы жоғарыларға үстеме аз қосылды. Осылайша жұмысшылар арасында жалақы айырмашылығын азайтуды көздеп отырмыз деп сендіреді компания өкілі. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Жолға жетпей жоқ болған ақша. Солтүстік Қазақстанда ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы бойынша бөлінген аса ірі көлемде бюджет қаражатын жымқырған. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Жобалық сметалық құжаттамаға қол қойылған, ал жоспарланған 53 шақырымнан астам жолдың 27 шақырымы жоқ. Келтірілген шығын көлемі шамамен 450 миллион теңгені құрады. Мүсірепов атындағы ауданда жол салу кезінде ақша жымқыру фактісі бойынша қозғалған қылмыстық істі тергеу нәтижесінде ұрлыққа қатысы бар тұлғалар анықталды. Іс сотқа жіберілді. Аудан облыс орталығынан Шалғай орналасқандықтан жергілікті тұрғындар үшін бұл жолдың салынуының әлеуметтік маңызы зор. Агенттіктің солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаментінің жүргізген жұмыстарының нәтижесінде қазірдің өзінде кейбір учаскелер жүруге жарамды. Тас жол құрылысы жандандырылды. Батыс Қазақстан облысының Теректі ауданындағы мектеп оқушылары сабақ кезінде ішімдік ішіп ұсталды. Тіпті кейбір тентектердің шектен шыққаны соншалық ұстаздарына ауыр сөз айтып балағаттайды екен. Мектеп басшылығы олардың тәртібін тезге салуға тырысқанымен бұған ата-аналар қарсы шығып отыр. Білім ошағындағы бітпейтін жанжал туралы келесі бейнематериалда. Жетінші желтоқсанда тағайындалған мектептің қазіргі директорына дейін жаңа оқу жылы басталғалы екі басшы ауысыпты. Соңғы директор ең алдымен оқушылардың тәртібін түзеуге кіріскен. Өйткені мектепке шашын бұрап, мұрнын кесіп келетін жоғары сыныптың қыздары сабақ үстінде боянып отырса, ұлдар жағы ұстаздарын балағаттаудан тайынбайды екен. Тіпті кейбірінің сабақ кезінде ішімдік ішкені де анықталыпты. Біздің алдымызда балалар наушникпен отырса, біздің алдымызда балалар тыңдамайтын болса, бізде бар балалар дейді, біздер тыныш отырамыз дейді, телефонмен отырайықшы дейді, наушникпен дейді. Бізге сабақ қызық емес дейтін балалар бар мысалға. Сондықтан соның енді ата-аналарды басқалай жеткіземе білмеймін енді. Осындай ата-аналардың арасында араздық туып отыр. Мен балалар ішімдікпен ұстаған ата-аналар не айтады? Бар ма осының ішінде қазір? Так, қазіргі таңда вот кеше сол бала тағы да боқтап балалар мұғалімнің несіне тиді намысына. Сол баламен жұмыстандық, бірақ мамасы жұмыста екен. Немен басқа қалада жұмыс істейді. Толық отбасы ма қандай? Толық емес отбасы. Бүгінде оқушыға ішімдік сатқан дүкен иесі мен әкешесіне айыппұл салынған. Ал ата-аналар мұнымен келіспейді. Олардың айтуынша, қазіргі мектеп басшылығы ұжымды қорқытып, үркітіп ұстайды. Сондықтан оларды қызметтен қуу керек дейді. Бұл кісілерді енді қазір алып тастауға болмайды деп отыр ғой. Алып тастауға болмайды, сондықтан біздердің сұрағымыз бұл кісілер. Если нағыз школда қалып атса, мұғалім болып қалсын. Жақсы, оған келістік. Сосын олар деген мұғалім болып қалған кезде де районаға да жаңа айттым. Енді Аблоно келсе, Аблоноға да айтам. Біздер деген бұл кісілер ешқандай мұғалімдерге не бермейді. Ошым, мұғалімдерді, мысалға мен даже өзім балаларымның мұғалімдерімен сөйлестім, олар айтады, сіз неге келдіңіз дейді. Біздер ертең штрафовать етуі мүмкін дейді. Біздерге бірнеңе айтуы мүмкін дейді. Неге десең, ол деген күні бұрын собрание жасап, бүкіл мұғалімдерді қорқытып, сондай не істеген. Мектеп басшылығының айтуынша, бұлдаудың бәрін әлдебір сыртқы күштер ұйымдастырып отыр. Яғни оларға әмірін жүргізе алмағандар ата-аналарды айдап салыпты. Қазір мектептегі жағдай облыстық білім басқармасының жіті назарында. Мектеп директор лауазымы әлі күнге дейін бос тұр. Алдағы уақытта тағы байқау өтетін көрінеді.
мектеп директорының орны бос, қазір міндетін атқарушы. Үш ай уақытқа мерзімге тағайындалды. Ата-аналардың да оны не дейді? Жалпы мектептің ішіндегі, қазіргі таңда мектептің ішіндегі оқу-тәрбие процесі аудандық білім беру бөлімі облыс білім басқармасының бақылауында қалыпты жағдайда өтіп жатыр. Әрине енді мектеп ата-аналардың өз жері бойынша бағанағы кейбір мектептің басшылығының бағанағы мектеп формасына қатысты, мектептің ішіндегі жұмыстарына қатысты өздерінің айтқан пікірлері болды. Оны білім басқармасымен бірге талқыладық. Яғни мектеп басшылығы да осы Қазақстан Республикасының нормаларына сәйкес оқушылардан бағанағы мектеп формаларымен жүру жөнінде талаптарын қойды. Биыл мектеп оқушыларының сабақ үлгерімі 3%-ке көтерілген. Алтын белгіге 3 оқушы үміткер. Талабынан таймаған ата-аналар енді білім басқармасы басшысына арыз жазды. Облыстық білім басқармасының өкілдері мектеп директорын ауыстыру жөнінде конкурс жариялағанын атап өтті. Яғни осыннан сүрінбеген үміткер жүрегі дауласа, басынан дау арылмайтын мектепке басшы болып бармақ. Айнар Төлеуғалиқызы, Олег Писаренко, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Атырауда биыл жергілікті бюджеттен иесіз иттерді аулауға және бағып ұстауға 56 миллион теңге бөлінді. Бұл туралы ауыл шаруашылығы басқарма басшысының орынбасары Азамат Айтқалиев мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл қаржы былтырғы бюджетпен салыстырғанда 1,5 есе төмен. Сондай ақ өткен жылға қарағанда бұралқы иттерді аулау бойынша 2023 жылы қойылған меже де жоғары. Нақты тоқталсақ, биыл 18 ит аулау жоспарда бар. 2022 жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 2-3 жоғары. Былтыр 8000 ит ауланған. Жауаптылардың айтуынша, үй жануарын аулау мәселені шешудің жалғыз жолы емес. 2022 жылы кастрация үшін 11 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалған. Бірақ биыл бұл жұмыс әлі нақты жолға қойылмаған. Осы заңның талаптарына сәйкес, күні бүгінде бұралқы иттер бұрынғыша тікелей атылып жойылмайды. Яғни ит аулаушы арнайы мекемемен ауланып, арнайы ұстау орындарына жеткізіледі. Және де осы ұстау орындарында белгіленген арнайы кинолог және зоопсихолог мамандар бар. Осы мамандардың көмегімен иттің жаңағы қауіптілік деңгейі айқындалды. Дәрігерлер дабыл қағып отыр, өйткені иттен де неше түрлі ауру тарайды. Тіпті мамандар атын атап түсін түстеп тізіп те берді. Ковидтің әлегі бітпеген шақта сақ болуға шақырады. Абырой болғанда биыл аймақта құтырма дерегі анықталмаған соңғы рет. Бұл жағда 2010 жылы Құрманғазы ауданында тіркелген еді. Десек те айдың күнаманда жапа шеккендер саны азаймай тұр. Басқармадағылар жағдайды бақылауда ұстаймыз деп түсіндірді, айтсе де тұрғындарды сақ болуға шақырады. Ақтөбе билігі бірінші қажеттіліктегі азық-түлік бағасын тұрақтандыру бойынша шаралар қабылдауда. Азық-түлік базарлары мен супермаркеттердің иелерімен өзара ынтымақтастық туралы меморандумдар жасалды. Жергілікті тауар өндірушілер бірінші кезекте ішкі нарықты өніммен қамтамасыз етуге міндеттеледі. Ақтөбедегі басқа өңірлерден тек қант, күріш, қарақұмық жармасы мен тұз жеткізіледі. Әріптесім Айдос Мәлігұлы тақырыпты жалғастырады. Ақтөбедегі ірі сауда желілері мен азық-түлік базарлары қала әкімдігімен жалға алушылар үшін қызметтер құнының негізсіз өсуіне жол бермейтіні және ең жоғары 5%-мен үстемақымен бірінші қажеттіліктегі өнімдерді шығаруға міндеттелетіні туралы меморандумға қол қойды. Осы келісімнің міндеті әлеуметтік маңызды азық-түлік бағасын тұрақтандыру, өзара ынтымақтастық тетігін белгілеу, халықты қолжетімді бағамен сапалы тауармен қамтамасыз ету, сондай-ақ жергілікті өндірушілерді қолдау. Әкімдікте айтылғанда шарт талаптары бұзылған жағдайда кәсіпкерлерге 30,000 теңгеден бастап миллион теңгеге дейін айыппұл салынады. Мониторингтік топтардың жұмыс қорытындысы бойынша өткен жылы тексерушілер бағаны негізсіз өсірудің 20-дан астам фактісін анықтапты. Ол кезде кәсіпкерлерге ескертулермен ғана шектелген. Бұл жалпы бүгінгі күні 19 әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын тұрақты түрде ұстап тұру мақсатында жасалған іс-шара болып табылады. Енді базар тарапынан мына бүгінгі жаңағы маңызы бар тауарларды тұрақты түрде ұстап тұруға барлық шаралар қабылданып жатыр. Оның ішінде жаңағы өзіміздің тұрақтандыру қорындағы тауарлардың бағасын жаңағы 5%-ын үстеме бағасын үстіндегі 5%-ын асырмау мәселесі жөнінде және барлық біздің бүгінгі біздің жалға алушы кәсіпкерлермен бұл жөнінде түсіндірме жұмыстары жүргізіліп қатаң бақылауға алынатын болады. Келісім шеңберінде азық-түлік базарлары жалға алушылар үшін бағаны көтермеуге және жергілікті тауар өндірушілерге сауда орындарын басым тәртіппен беруге міндеттеледі. Табыс коммуналдық нарығында ет пен көкөністерді делдалсыз тікелей сата алатын фермерлер үшін барлық жағдай жасалған. Тұрақтандыру қорынан өнімдер сатылатын әлеуметтік дүкен бар. Халықтың жағдайы жақсы болғанын енді қалаймыз, сондықтан соны түсініктеме жұмыстарын жүргізіп халықпен жаңа әлеуметтік маңызы бар
товарларға 15%-тен артық көтермеуге. Жағдайында соған жұмыс жүргіземіз енді. Жергілікті тауар өндірушілер нан зауыттары, сүт фермалары және жылыжай шаруашылықтары Ақтөбенің ішкі нарығын өз өнімдерімен қамтамасыз етуге, сондай-ақ сатушылар үшін тіркелген сауда үстемесін қолдануға міндеттеме алды. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабаров, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Ақтөбеден. Ағымдағы жылдың есептік кезеңінде сот орындаушыларымен 180 борышкерге қатысты Қазақстан Республикасы аумағынан шығуға уақытша шектеу қойылса, соның 143-ші алимент төлемдерін төлеуден жалтарғандарға қатысты. Сондай-ақ 87 борышкерге қатысты лицензияларды, рұқсаттарды және арнайы құқықтарды беру және олардың қолданылуын уақытша шектеу туралы қаулы қабылданса, оның 58-і алимент төлемдеріне қатысты болған. Мұндай статистиканы Әділет департаментінің өкілдері өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында айтты. Заңға сәйкес алименттік төлемдерді өндіру туралы атқарушылық іс жүргізу әлеуметтік маңызы бар істер санаты тобына жатады. Өткен жылдың есептік кезеңінде облыстық сот орындаушылардың өндірісінде алимент төлемдерін өндіру туралы барлығы 12106 атқару құжаттары болған. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда шамамен 1000 іске артық. Оның 1851 өндірісі аяқталса, келесі есептік кезеңі 1265-і атқарушылық іс жүргізу туралы құжаттармен өткен. Бұл атқарушылық іс жүргізудің тараптарына да қол жетімді. Өткен жылдың 90 айында ақпараттық жүйенің жаңа нұсқасы іске қосылды. Қазір кей жағдайларда базаның жұмысында техникалық ақаулар орын алып жатыр. Сондықтан азаматтар тарапынан сұрақтар туындаған жағдайда жеке сот орындаушыларының өңірлік палатасына немесе әділет департаментіне хабарласуын сұраймыз. Борышкерлер 50 миллион теңгеден астам берешекті төледі. Осылайша департамент сот актілерін орындау жөніндегі міндеттерді шешіп, алдағы уақытта да бұл істердің әлеуметтік маңызы санаттарын нақты орындау үшін жұмыс істей бермек. Берешегі мүлкі бар борышкер болған жағдайда сот орындаушылар оларды іске асыру жөнінде шара қабылдайды. Алимент өндіру бойынша өндіріп алушылардан да борышкерлерден де өтінімдер түседі. Негізінен қойылатын мәселелер алименттердің уақытылы өндірілмеуі, қарыздардың өсуі, борышкерлердің ресми жұмыс жасамауы немесе табысын көрсетуден жалтаруы, тұрғылықты мекенжайларында тұрмай сот орындаушысынан қашуы. Жекелеген жағдайларда медиациялық келісіммен шешімін тапқан өндірістер де бар. Бұдан бөлек елуге жоқ отбасы қайта қосылып, алимент төлеу мәселесі жойылған. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Жаңалықтарымызда спорт жаңалықтарымен қорытындыласақ. Хоккейден Қазақстан жастар лигасының аясындағы ойында Ястреб командасы Мұнайшы жастарымен кездесіп, жеңіс тұғырынан көрінді. Екі күнге созылған ойында жерлестеріміз қарсыластардың осал тұсын тауып, есепті еселеді. Толығырақ алдағы сюжетте. Шайбалы хоккейден Қазақстан Республикасының жастар лигасының матчында Оралдың Ястреб хоккей командасының жігерлі жастары жеңіске жетті. Жанкерлер үміт ақталып, есеп әр минут сайын ашылып жатты. Мұнайшы хоккей командасымен болған ойын жерлестеріміздің басымдығымен 3-8 есебімен аяқталып, Ястреб жеңімпаз атанды. Бұл ретте командалар кездесудің соңғы секундына дейін тартысты ойын өрнегін көрсетті. Ойынға бар күшті салдық, үнемі дайындықта болдық. Нәтиже осындай болды. Алда бұдан да өзге мықты ойын болатынын сеніммен айтамын. Жалпы бұл тартыс 5-5 деген бағаға аяқталды. Ал қарсыластар жергілікті команда ойыншылары үздік ойын көрсетіп, матчта лайықты жеңіске жетті деп баға берді. Біз екі күнде де осы кезге дейін жинақтаған тәжірибемізді салдық. Алайда жеңіс пен жеңіліс қатар жүреді. Сол себепті осы есеп үшін де ризамыз. Осылайша жас хоккейшілеріміз жеңістің арқасында турнир кестесінде алғашқы орынға жайғасты. Ендігі ойыншыларымыздың қарсыластары Арлан хоккей командасы. Матч 27 және 28 қаңтар күндері өз алаңымызда өтпек. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Осы сәтке дейін келіп түскен ақпараттар легі осындай, осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ttk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық.